Армысыздар, эфирде жаналықтар аймақтың айшықты оқиғасы, біздің арнамызда студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін үшінші қазақ ғарышкері Айдын Айымбетов Союз ТМА 18М кемесімен Байқоңыр айлағынан ғарышқа аттанды. Ғарыш кемесінде Айдынмен қоса ресейлік Сергей Волков пен даниялық Андрес Могенсен де бар. Қаламызда қаржы институтын алдап кеткен тағы бір адам жазаға тартылды. Қарағандылық Владимир Бакай алаяқтық үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылып, қатаң режиміндегі түзеу мекемесіне тоғытылды. 20 эпизодтан тұратын Серік Ахметовтың соты жалғасын тапты. Бұл жолы жарық шамдарын реттейтін қалалық жарық мекемесінің бұрынғы басшысынан жауап алынды. Бүгін үшінші қазақ ғарышкері Айдын Айымбетов Союз ТМА 18М кемесімен Байқоңыр айлағынан ғарышқа аттанды. Қазақстанды ғарышқа шудан бас тартқан ағылшын әншісі Сара Брайтманның орнына шырылды. Ғарыш кемесінде Айдынмен қоса ресейлік Сергей Волков пен даниялық Андрес Могенсен де бар. Олар кеңістіктегі станцияда Қазақстан, Ресей, Еуропа ғарыш агенттіктерін тапсырмасымен 75 түрлі ғылыми жұмыстар жүргізіп, 42-тің 12-сі күні оралады деп күтілуде. Роскосмос Айымбетовтың аспан әлеміне сапарының құнын 2016 жылға дейін 20 миллион доллар төлеуге Қазғарыш агенттігімен келіскен. Айдын Айымбетов экипажда борт инженер қызметін атқарады. Сондай-ақ Арал теңізінің ластануын, Каспий теңізінің мұнай өндіріс кезіндегі ластануын зерттемек. Оған қоса Астанада өтетін экспо мен Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған фильмге арнап видео жолдауда түсіреді деп жоспарланып отыр. Қаламызда қаржы институтын алдап кеткен тағы бір адам жазаға тартылды. Қарағандылық Владимир Бакай алаяқтық үшін 5 жылға бас бостандығынан айырылып, қатаң режимдегі түзеу мекемесіне тоғытылды. Бірақ қорғаушысы мен жақындары бұл шешіммен келіспейтіндіктерін айтып, зар жылауда, өйткені былығы көп істе банк қызметкерлерінің өзі қатысы дейді. Өзге біреудің жеке куәлігімен көлік несиесін рәсімдеген Владимир Бакай кінәсін толық мойындады. Евгений Зингердің құжатымен банктен ақша алғанын да жоққа шығармайды. Бірақ заңсыз әрекеттерді жалғыз жасамадым дейді. Тіпті қорғаушысы бұл қадамға итермелеген адамның есімі қылмыстық істе аталмаса да камераға айтудан бас тартпады. Несие алу үшін ең басты анықтамаларды жасаған Лимаренко есімді жігіт. Бірақ ол әлі бостандықта жүр. Қылмысты істе ата аталмаған. Бұдан өзге адвокат былығы көп іске банк қызметкерлерінің де қатысы бар дейді. Тіпті тапсырма беріп отырған Лимаренко олармен бір жерде жұмыс істеп бұрыннан таныста көрінеді. Владимирдің қорғаушысының тергеудің атүсті жүргізілгеніне күмәні басым. Сондықтан сотқа апелляциялық шағым түсіруді жоспарлап қойды. Ал құзырлы органдағылардың өз айтары бар. Прошу признать Бакаева Владимира Сергеевича виновным в совершении преступления, предусмотренного статьей 177 части 4 пункта Б Уголовного кодекса Республики Казахстан, по которому определить наказание в виде 6 лет лишения свободы в исправительной колонии строгого общего режима изменения. В его действиях признать рецидив преступления. Сот отырысына айтталушының жары мен жақындары келді. Айта кетерлігі, Владимир Бакайдың үйінде 2 жасар ұлы қалды. Жалған құжаттарды дайындаған үшін 5 жыл 3 айға бас бостандығынан айырылған азамат қатаң режиміндегі түрмеге тоғытылды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 20 эпизодтан тұратын Серік Ахметовтың соты жалғасын тапты. Бұл жолы жарық шамдарын реттейтін қалалық жарық мекемесінің бұрынғы басшысынан жауап алынды. Отырыс барысында айыпталушылар орындығында отырғандар бұрынғы шенеуніктердің өздері сұрақ қоя бастады. Өйткені компанияның сол кездегі директоры Светлана Пугачева процеске келіп, әуелгі сөзінен тайып отырды. Жеңішінан жалғасқан экс-премьердің бүгінгі сот отырысында қалалық жарық мемлекеттік мекемесінің бұрынғы директоры Светлана Пугачева жауап берді. Соттан бұрын айтылып, қылмыстық іске тіркелген сөзіне бүгінгісі кере қар болып шықты. Ал заңға сәйкес ешкімнің қолы жетпейтін нөмірленген құжат көшірмесінің қолына қалай түскенін айтуға келгенде тіпті үнсіз қалды. Бір басында 5 адвокаты болса да, өз құқықтарын өздері қорғай бастаған бұрынғы әкімдердің де сұрағы осыдан бастап көбейді. Әкім мен әкімшілікті айыралмаған Светланаға тендерлік жүйеде нақты кімнің бұйрығын орындаған сөз болды. Сөздерінше бұған дейін өз өнімдерін жоғары бағамен сатып келді деген Стальцин компаниясы сметалық құжаттарда да болмай шықты. Тіпті мемлекеттен 200 миллион теңге бөлініп, қаланың екі көшесін жарықтандырған жылдары да айыпталушы басшылардың билеген уақытымен сәйкес келмеді. После чего примерно в сентябре 2013 года
здесь дальше у вас есть какая-то путаница. Инженером указано КГП Пугачевой СП. Было передано нам на утверждение локальная смета. Әрбір сұраққа есімде жоқ, білмеймін деп отырған Светлана Пугачеваға Бауыржан Әбдішевтен бөлек Смағұлов та бірнеше адвокаттардың да сауалы бітпеді. Ал Ахметовтың қорғаушысы Николай Лесник жалған ақпарат берген үшін жауапқа тартылатын ескертіп айтты. Гүлнәзия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Елімізде ауыл шаруашылық мамандары тапшы, соның салдарынан ауыл шаруашылығына қатысты мәселелер фермерлердің жұмыс шеңберін кенетпей отыр. Ал кенес кезіндегі қалыптасқан мамандардың қатары қартайып барады. Осы және агроөнеркәсіп саласындағы өзгеде жайттар Қарқаралы қаласындағы ауыл шаруашылық колледжінде өткен республикалық ғылыми-практикалық конференциясында кеңінен талқыланды. Бұл конференцияға тіпті жеке шаруа қожалақтарының иелері де қатысты. Солардың бірі Қарқаралы өңіріне танымал фермер Рызақ Әлин. Шаруа қожалығында 160-ға жуық адам еңбек етеді. Жыл сайын 7000 гектарға егін салады, 4000-ға жуық қой өсіреді. Одан тыс ірі қара мал басы да жетерлік. Дегенмен, аталмыш шаруашылықтың жұмысын дөңгелетіп отырған бұрынғы мамандар қазір олардың жасы егде тартып, кейбіреулері тіпті зейнетке шығып кеткен. Жұмысқа жігер берер жастық жалын, тек оларды осы салаға тарта білу керек дейді фермер. Ауыл шаруашылығында мамандар жетіспейді. Қазір кейінгі жылдары осы оқу бітірген жастар көбісі ауыл шаруашылық саласына барғылары келмейді. Қазір агрономдар жоқ, зоотехниктер жоқ. Ветврачтар аз, бұрынғыдай емес, жетіспейді. Келешекте мінекей осы шаруаларды жолға қойып, осыны жаңағы жастарға бір жағдай жасалып, осы ауыл шаруашылығы жағына қарата ветвірш жасамаса, бара-бара ауыл шаруашылығында өте қиын жағдайлар туады. Үлкімді шара барысында республиканың түкпір-түкпірінен бас қосқан ғалымдар осы және агроөнеркәсіп кешеніне қатысты көптеген мәселелерді талқыға салды. Әсіресе аталмыш сала бойынша маман тапшылығы ауыл аймақтарда сезілуде дейді олар. Бүгінде елімізде ауыл шаруашылығы мамандарына қатысты жоғарғы оқу орындары мен техникумдарды бітірген мамандар жеткіліксіз. Тіпті оқуды бітіріп диплом алған күннің өзінде де жастардың көпшілігі ауылға бара бермейді. Бір ғана Қарағанды облысында 6000-ға жуық шаруа қожалықтары болса, солардың барлығында дерлік қазір егде тартқан адамдар жұмыс істеуде. Осы мәселелердің барлығы қолға алынып жатыр. Мен енді шынын айтып кетейін, біз Қарағанды облысының әкімшілігімен келісімге келіп жатырмыз. Осы жастарды ауылға тарту мәселесінен ғылыми түрде осы үлкен меморандумға қол қойылып, біздің құрамымызда қызмет жасайтын, ауыл шаруашылығы министрлігінің құрамында қызмет жасайтын 3 университет бар, 41 ғылыми зерттеу мекемелер бар. Міне соларды осы жұмысқа тартып, осы ауданға, облысқа үлкен көмек көрсетсек деген ниет білдірдік. Соңғы жылдары Қарқаралы аудандық ауыл шаруашылық колледжін қайта түлету мәселесі қолға алынды. 80 жылдық тарихы бар білім ошағы осы уақытқа дейін 11 мыңнан астам түлекті оқытып шығарған. Солардың бірі және Қазақ ауыл шаруашылығының еңбегі сіңген көрнекті ғалым Қарғалы қой тұқымының авторы Мыңжасар Әдекенттің есімі колледжге берілді. Жеке демеушілердің көмегімен биыл оқу ордасының ғимаратына күрделі жөндеу жүргізілген. Сондай ақ конференция барысында кітап ретінде басылып шыққан ғалымның ғылыми жұмыс жазбасы конференция қонақтарына сыйға тартылды. Меруерт Балкиева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теңгенің құнсыздануы экономикаға оң әсер етеді. Бүгінгі таңда орын алып отқан экономикалық қиыншылықтар уақытша жағдай, ал мұның берер әсері кәсіпкерлер үшін зор болмақ. Сантехпром жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Владимир Крючков осылай деп отыр. Санитарлы-гигиеналық жабдығы өндірісіне мамандандырылған Сантехпром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысының сөзінше, экономикалық дағдарыстар әлемде жиі орын алады, ал қазіргі уақытта теңгенің құнсыздануы сияқты қиыншылықтар қалыпты жағдай дейді. Кәсіпкерлікті қолға алғандар бұл қиыншылықтарға түсіністікпен қарауды, өз кәсібін өрдегендетуге аянбай еңбек еткен жөн дейді.
том числе и та, значит, Қазақстан экономикасында қалыптасып қалған жағдай бойынша еліміздің жаңа экономикалық жолға қарай бағытталуы маңызды. Кәсіпкерліктің қарқынды даму үшін істеу керек. Алдымен біз көмектен құрғалған жоқпыз, және банктер бізден аттонын ала қашқан жоқ. Жаңадан құрылып жатқан ұйымдар болып жатқан жағдайға оң көзбен қарап түсіністік танытуы керек. Егер де осылардың барлығы бірігіп жұмыс жасайтын болса, онда кәсіпорындар өз тауарларын сатып, тыңғылықты қызмет атқаратын болады. Қаламызда бір басына бірнеше қолқанат ұстайтын мемлекеттік қызметкерлер мен олардың көмекшілері қысқартылды. Бұл жөнінде бүгін тәртіптік кеңес отырысында сөз болды. Жандос Сәрсеновтың төрағалығымен өткен жиында 2015 жылғы ұсыныстар қабылданып, алдағы жоспарлар талқыланды. 2010 жылдан бері тексеріс нәтижесінде қызмет көрсету заңнамаларына сәйкес Нұр Отан партиясының үкімімен 27 қызметкердің басын қосып отырған басқармада 9 жетекшінің 8-і қысқарған. Әрбіріне шеуден келген көмекші жұмысшылары да бюджетке ауырлық тигізеді екен. Және мемлекеттік қызметшілердің ар-намыс кодексін сақталу бойынша баяндама оқылып, жол жүру ережесін бұзып, құқық қорғау органдарына тіл тигізген шенділерге шара қолданылатындығы жеткізілді. Совместно с управлением сельского хозяйства Карганинской области с участием представителей Национальной палаты предпринимателей по Карганинской области. Ұлттық банк Қазақстан қалалары сериясы мен номиналдық құны 50 теңгелік Нейзилбер қоспасынан тыйын шығарды. Алғашқы естелік монеталарда Астана, Алматы, Көкшетау, Шымкент қалаларының бейнесі салынған. Келешекте басқа қалаларда кезекті сериямен жалғасын табады. 50 теңгелік валютаның әрбір үлгісі 50 мың тиражбен шығарылды. Әрбір атаудағы монеталардың мынданасы жоғары сапалы деңгейдегі арнайы пластикалық термовакуумды ораумен сатуға жіберілді. Ал Астана бейнесіндегі 2000 дана тиын Қазақстан қалалары сериясымен шығарылатын альбом түріндегі орауға салынған. 50 теңгелік валютаның бет жақ бейнесі бірыңғай болып келеді, және барлық тиындарға сол қаланың елтаңбасы орналасқан. Монеталардың диаметрі 23 мм, массасы 4,71 грамм болып табылады. Және де монеталар Қазақстан Республикасының территориясында барлық төлемдер түрлеріне қабылдануға міндетті. Және де барлық банктерде шектеусіз ұсақталады, айырбасталады, шоттарға, салымдарға немесе аккредитивтерге аударымдар жасау үшін қабылданады. Өткен ең бір белгі Ақтас кентіндегі нөмір 16 мектептің жертөлесінде ерекше құрылыс салынған. Мектеп әкімшілігінің сөзінше бұл жарылғыш бомбадан сақтану үшін салынған бомба пана дейді. Ішінде 500-ден астам адам сиятын пананы біздің түсірім тобымызда арнайы барып көрген болатын. Жертөлесі жұмбаққа толы мектеп 1958 жылы салынған. Оқу ордасындағы бомба пана туралы жұртшылық біле бермейді. Аталмыш мектептің тәрбиесі жөніндегі орынбасары бала кезінде де дәл осы мектепте оқыған көрінеді. Тіпті сол кездердің өзінде де нысан туралы небір аңыздар болған деп еске алды Ольга Гущина. Бала кезден білетінім, бұл жертөле соғыс бола қалған жағдайда пана болу үшін салынған. Бала кезімізде мектеп алаңында жиі ойнайтынбыз. Сол кезде мектеп маңындағы бетондық құрылыстарды көзіміз шалып қалатынбыз. Содан біз мектеп астында жертөле бар екендігін және сол бетондық нысандар арқылы мектеп астына енуге болатынына көзіміз жетті. Бомбалық атқылаудан қорғану үшін салынған жертөленің жалпы көлемі 700 шаршы метрді құрайды. Үлкен көлемді жертелімін алып жатқан пананың бөлмелері де үздік создық. Лабиринттік жолға да ұқсас. Мектеп әкімшілігі жертөлені пайда қасыру үшін жұмыстарды қолға алуда. Яғни түрлі спорт құрал жабдықтарын осында орналастыруға бел шешіп отыр. Нұрлат Қонсбай, Олжас Қаппазов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеше қаламыздағы нөмірі 45-ші гимназиясында да жаңа оқу жылының алғашқы қоңырауы соғылды. 100-ден аса бүлдіршін 1-ші сыныпқа қабылданып, білім ордасының алғашқы қоңырау үні естілді. Мектептің салтанатты рәсіміне тілшіміз Гүлназия Мейірханқызы қатысып айтқан болатын. Ақ бантик, қара галстук, ақ фартук, құшақ гүл. Бал бұл жайнаған бала күлкісі. Білім күннің бұл тек бірең сараң ерекшеліктері. Үлкен сөмкені арқалай келген оқушылардың бірінің соңғы оқу жылы болса, екіншісінің алғашқы қоңырау. Звенит наш школьный звонок, колокольным звоном встречая. Все, пришедших на... Мың оқушыға білім нәрін сусындатып отырған гимназияның табалдырығын биыл 120 бала алға шаттады. Ұстазына арнаған гүлдерін құшақтаған бүлдіршіндердің бойларында білімге деген құлшыныс сезіліп ақтыр. Тақпақтарын жатқа айтып, біз тек беске оқимыз деп ұрандатты. Ух, гораздо болеть.
Былтырғы ұлттық бірыңғай тестілеуден жалпы 86 балл жинаған нөмірі 45-ші гимназияда 77 ұстаздар қауымы бар. Әр жылы қазақ сыныбына ынталанған бала саны көбейіп отыр дейді. Бұл тіпті өзге ұлт өкілдері де перзенттерін қазақ сыныбына әкелген. Партаға отырған әр балаға мемлекеттік тілді үйретеміз деп сендіреді бастауыш сынып мұғалімдері. 50% қазақ тілін біліп келеді, бірақ 50% қазақ тілін білмей келеді. Сол балаларға тіпті орыс тілді балалар келіп жатыр. Сыныпта 2-3 бала орыс тілді балалар келді. Сол балаларға қазақ тілін үйретеміз Алла қаласа. Осы балалар 4-ші сыныпта таза қазақ сөйлеп шығады Алла қаласа. Алғашқы қоңыраудың үні бірінші сынып оқушылары үшін маңызды болса, мектепке демалыстан соң сағынышпен оралған түлектер үшін әрине қимастық. Білім ордасындағы 33 оқушыға биыл оқу жылы жауапкершілігі мол әрі еңбекті талап ететін жыл болмақ. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.